Жінші спорт мектебі 2003 жылы ашылса, содан бері Светлана Степановна Королева оқуысы бөлімінің меңгерушісі болып еңбек етті. 2017 жылы зейнет жасына 6 күн қалғанда бұл өмірден озды. Екібастұздың білім және спорт саласына өзіндік із қалдырған ардақты ұстаз тәлімгердің рухына арналып таэквондодан ашық турнир ұйымдастырылды және ол 1 минуттық үнсіздікпен басталды. Алғашқы сөзді спорт мекемесінің басшысы Құмар Мәжитұлы алды. Өйткені ол марқұммен алғашқы күннен бірге жұмыс істеген еді. Светлана Степановнаның әрбір спорт түрі үшін жаны ашитын, дегенмен ерекше таэквондоға көңіл бөлетін. Біздің мектебімізге биыл 15 жыл толады. Сондықтан осы таэквондоның бар жетістіктері осы мектеп қабырғасында өрбіді. Алғашқы спорт шеберлері, алғашқы әлем чемпионы, әлем біріншілігі мен ірі жарыстардың жүлдегерлері. Болашақта сіздердің араларыңыздан да жарық жұлдыздар шығады. Сонда айтасыздар, бірінші жарысым Светлана Королеваны еске алуға арналған болатын деп. Сондықтан барлықтарыңызға табыс тілеймін. Жарыс ашық турнир болғасын, оған Екібастұздың бірінші мен үшінші спорт мектептерінің шәкірттерінен басқа Астана, Өскемен, Павлодар, Ақсу қалаларының жас таэквондошылары қатысты. Және олардың ең кішілері 6-да болса, үлкендері 14-те. Наш турнир собрал. Біздің турнир 60-тан астам спортшыларды жинады, 10 команда, жарыс жақсы өтіп жатыр, бізде электронды протекторлар қолдануда, оның өзі әділетсіз төрелікті болдырмайды. Алдағы уақытта бұл жарыс республикалық деңгейге шығарамыз деп ойлаймыз. Светлана Степанованың отбасы мүшелеріне, бапкерлерге естелік медальдерді табысталғанын атап өтуіміз керек. Светлана Степанована осыдан 40 жыл бұрынғы Ермақ, қазіргі Ақсу қаласының дене шынықтыру колледжін аяқтап, Екібастұздың бірінші спорт мектебіне волейболдан жаттықтырушы болып келген. Одан кейін балабақшада 24-ші мектепте ұстаз болса, өмірінің соңғы 15 жылын осы 3-ші спорт мектебінде өткізді. Отбасыда екі бала өсіріп, тәрбиелеп, 4 немере сүйген. Мен үшінші спорт мектебінің басшылығында осындай спорттық мереке ұйымдастырғаны үшін алғыс айтамын. Дархан Болатұлына ерекше ықыласымды білдіремін. Ол оның спорттық ұлы болды десем де болады. Түрлі жарыстарға кеткенде қай жерде болса да жағдайды білу үшін түннің бір уақытында қоңырау шалып жататын. Осы жарыстың болуына бастама көтергенде Дархан. Сондықтан оған да ризашылығым шексіз. Жарысқа қатысушылар өз білгендерін көрсетіп жатты. Соның бірі кішкентай Дживан Бадалян Павлодардан келді. Және өзінің бойының кішкентайына қарамастан айқын басымдықпен қарсыласын жеңді. Мен 2 жылдан бері айналысып келемін, бұл спорт түрі өзіме ұнайды, денеңді жақсы қимылдатасың, келеңсіз жағдайларды өзіңді қорғауға мүмкіндік береді, жекпе-жек өзім үшін жақсы өтті. Қорытындыласақ, қатысқан екібастұздық балалардың ішінде Динара Сейлібаева чемпион атанса, Расул Абылаев, Жақсылық Әлкенов, Анил Асылхандар екінші орынға қол жеткізді. Инесса Қабдырашитова, Мирас Бекен, Олжас Мақсұтов, Раушан Гүлмұханова, Расул Қабыржановтар үшінші орынға қанағаттанды.